Неге бұлай болып қал? Шынымды айтсам түсінбедім. Мен өзімді түсінбедім жоқ. Осыдан бірнеше күн бұрын енем келген. Не болса да сол кісін жасаған. Әйтпесе кеше ғана қонақтан келе жатқан кезде жапырақсы болып келген. Үй саламыз. Жұмысқа шығамын деп. Қояды. Қоя қош енді. Мүмкін тағы хабарласып көрерсіз. Не деп хабарласам айтшы, не деп хабарласам. Баласын тастап, қашып тығылып жүрген адамға не деп хабарласам айтшы. Жүрген осындай. Көрінгеннің босағасында сіп жүресің ба? Қазіргі таңда бала өсіру оңай дейсің ба? Ең құрғандана баланы ойламайсың ба? Жүрмейін ешкімнің босағасында. Сенің де есігін алдына келмеспін енді. Құның татынан шүкірім. Әттен көркем тірі болғанда, бұндай неге ұшырамас едім. Ата, көмектесейін ба? Ақ келе қой, оп, бөрі келді міне. Міне қызым, жұмыла жүйі көтерген жүк жеңіл дейді міне. Өсті-өсті бақырының көмектесіп тұрсаң атаңа жеңіл болады. Ата, мен жасап көрейінші? Бақырын ба. Абайлама, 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 бетін. Бақырында бала бала. Болып қалдыңдар ма? Жүріңдер, тамақ дайын. Қолдарын жуыңдар. Жүріңдер. Ешқашан артына қарама. Қызым. Ау. Мынандай суық күнде не болып жатырсыңдар мына жерде? Баратын жерлерің жоқ па? Иә, тәте, баратын жерлеріміз болмай тұр. Бұл қалада туған туысқандарың жоқ па? Жоқ, достарымыз жоқ біздің. Мына суықта баланы бір жерге кіргізу керек қой. Ана, кірген жерлеріміздің бәрінен қуып жіберіп жатыр бізді. Жүре ғой менімен бірге. Рас па, тәте? Бір шешім табайын. Рахмет, тәте. Көмектесіп жіберейін. Жүре ғой. Нам нужны русскоговорящие сотрудники. Кешіріңіз, сіз бізге жарамайсыз. Бізге пропискасы бар адамдар керек. Бізге тәжірибелі жұмысшылар қажет. Сіз қабылдандыңыз. Бүгіннен бастап жұмысқа кірісе беріңіз.
Өте Саматты көрмедіңіз ба? Дина, сен қайда жүрсің? Күні бойы балаң қараусыз, өзімен өзі. Тәрбиесіз өскен баланың болашағы бұлыңғыр болады. Балам тәрбиесін өзімен қалдыра салыңызшы. Дина, сен мына жұмыспен балаңа үй де ала алмайсың, тәрбиесін де дұрыстап бере алмайсың. Мен бір бүгін жақсы жұмыс көрдім. Бұның айлығы да жақсы дейді. Звондап көрші. Жарайды, рахмет. Самат бар бізде дегенше. Самат! Самат! Самат, балам қайда жүрсің сен, а? Есті шығардың ғой тіпті. Мен сені іздеп алдымнан шыққым келген. Енді олай жасама, жарай ма? Қорқытпа мен олай. Жақсы, мама. Сен неге ерте келге тұрышы, сен болмасаң мен қатты қорқам, ойындаймын. Жұмысы. Жан сондай қанша қын қиындықты көрсең де, әкесіз өсең де, сондай қайратты, ақылды бұл өсіп келе жатсың, білесің ба? Сен деген мен жалғыз жұбанышымсың ғой? Біз барлық қиындықтан бірге өтеміз, жарай ма? Жарайды, мама. Біздің компания Корей елінің компанияларымен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасайды. Осы кезге дейін 100-ден аса жұмыссыз адамды сол елге жібердік. Жататын жер, виза, самолет ақысы барлығы компания қаржысынан алынады. Компания Корей елінің елшілігімен де жақсы қарым-қатынаста. Егер қандай да қиындықтар туып жатса, елшілік арқылы мәселені шешіп береміз. Барлығы түсінікті ме? Я отсюда. Мама, скажи мне лес. Балам, мен басқа мамам болмай тұр. Бұл біздің жалғыз мүмкіндігіміз. Мен барып келгеннен кейін, екеміздің өзіміздің үйіміз болады. Сенің жеке бөлмең болады. Ана күнгі сұрап жүрген телефоның бар ғой, соны алып берем, жарай ма? Тек күту керек, шыдау керек. Біз барлық қиыншылықты жеңіп шығамыз. Мен сізге әр қашанда сенем. Мен үшін алаңдамаңыз, мама. Әте, мен 2 жылға ғана барып келемін. Шарттары жақсы, 3 уақыт тамақ береді екен, жататын орны бар. Жалақысы да тәп-тәуір. Сіз өзіңіз түсінесіз ғой, ондай ақшаны мен мына жерден таба алмаймын. Сен өзіңе сенімді болсаң, барып қайта ғой. Әте, Саматты сізге қалдырамын. Бұл қалай болар екен? Әте, сізден басқа сенер адамым жоқ менің. Самат маған қатты үйреніп қалды. Мен де оған үйреніп қалдым. Біз бірімізге жақын адам болып кеттік. Жарайды, барып қайта ғой. Рахмет, тәте. Алда, алда сенімен арман берілме, талма өзіңесің. Өзіңесің алда, алда сенімен арман берілме, талма өзіңесің, өзіңесің алда.
Ольги. Корей халқы қалай екен? Оның үшін екі жыл қалай шыдадың? Қанша дегенмен бөтен тіл қиын ғой. Иә, басында өте қатты қиын болды негізі. Менімен барғандардың көбісі шыдамай қайтып кетті ғой. Маған амал болған жоқ. Шыдау керек болды. Шыдадым. Соның арқасында енді пәтер алуға мүмкіндігіміз бар. Ой, молодец. Ал тілі деген ең қиыны не? Корейліктер өз тілін білмегендерді кемсітіп, мазақтап, адам ғұрын санамайды. Неден білесіз ғой мені? Соларға қасарысып, үш айдың ішінде тілін меңгеріп алдым ғой? Ой, бәрекелді. Содан кейін сыйлап кетті. Қайтарымда бастығым әуежайға дейін шығарып салып қоштастым. Ой, Дина, мен сен үшін өте қуаныштымын жаным. Аман есен елге оралып, балаңды сүйіп, мауқыңды бастың. Рахмет сізге, тете. Кешіріңіз, сонда ең қажеттері маңызды сөздер осылар ма? Осыны білсеңіздер, далада қалмайсыздар. Негізі бірнеше күннен кейін сіздер бұрын соңды көрмеген. Тілі де басқа, мәдениеті де басқа, тіпті өмірге дейтін көзқарасы басқа мемлекетке барасыздар. Сол елдің тұрғындары бас тартатын нағыз қара жұмысқа жегілесіздер. Әрине жақсы қаражат тауып келуге болады, бірақ сіздер ойлағандай жеңіл шаруа емес. Мал табу қашанда оңай болыпты, тәте. Көреміз барған соң, жетіп алай қалды мен. Әрине көресіз. Оның бәрін мен жай айтып жатқан жоқпын, өзім басымнан кешкеннен кейін ғана айтып отырмын. Сонда сіз ол жаққа не үшін бардыңыз? Менде кезінде сіздер секілді арман қуып жүрген кезім болған. Ол кезде балам кішкентай, өзім үйсіз күйсіз жүргенмін. Сол бір пәтер алу деген арманым болған. Тек сол үшін ғана тәуекелге бел будым. Қызым, сен әлақ Мәскеуде оқып, еліміздің ең жақсы қалаларында тұратын боласың. Тек арзыңа қараушы болма. Өмір болғанын кейін адам сүрінеді, құлайды. Артына қарамай, алға ұмтылған адам ғана мақсатына жетеді. Өткенге алаңдамай, болашағыңа ұмтыл. Аталарым мына сөзді тыңдамады. Тағы да көрдім, тағы да көрем таң нұрын. Аязын қыстың, аяулы жаздың жаңбырын. Алтынға мейлі толмай ақ қойсын сандығым. Ырзамын саған, тағдырым деп өмір сүру керек адам. Апа! Ой, жандарым соқ, жандарым соқ. Апа, тәтті әкеңіз ба? Әрине әкелдім. Әрине, мынау саған, мынау саған. Апа, сіз оған неге бересіз? Ол маған білмейді ғой. Болмады. Дина қызым, атам қазақ айтқан, аспен атқан адамды аспен ат деп.
жақсылықты таңдап жасамайды. Өзің жақсы болсаң, өзіңе алғы жақсы адамдар кездесетін болады. Тату болыңдар, оталарым. Сіңілім, не болды? Неге жылап отырсың? Біреу ренжітіп қойды ма? Сіз сұрамаңыз, мен айтпайын. Қане, не болды, айта ғой. Ауылдан жұмыс іздеп келген. Ал жұмысқа тұру үшін прописка керек. Фостан 2 күн бұрын бір кісімен 40 ақша төлеп келіскен едім. Енді не ол кісі де жоқ, не пропискам да жоқ. Болды, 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 жылама. Ма, нан ұста, нау менің номерім. Хабарлас жарай ма? Пропискамен көмектесіп беремін. Болды, жылама болды. Бәрі жақсы болады. Хабарлас жарай ма? Сау бола ғой. Мен сені атаңның өсеттерімен өсірдім. Еркін өстің, бірақ еркелеге де мүмкіндігім болған жоқ. Білім қудың, кәсіп қудың, міне қазір жұмысыңның жеңісін көріп отырсың. Мақтан тұтам сені. Бірақ ешқашан өз тамырымды ұмытпа. Атаңның айтқан сөздері әрдайым ойында жүрсін. Мені қандай да болсын қиыншылықтардан алып шыққан сол атаңның өсеттері. Сен де соны ұмытпа. Жақсы мама, мен де сіз секілді ол кісінің сөздерін есімнен шығармаймын. Айтпақша, мен сізге бір нәрсе айтқым келіп еді. Ау. Жақында әкемді интернеттен тауып алдым. Ол кісі бізді қиын кездері қалдырып кеткен. Не себептен іздедім? Қандай жағдай болса да ол менің әкем ғой. Қандай адам екенін білгім келді, қайда тұратынын. Өзінің қызы бар екен. Қазір Қызылордада тұрады. Интернеттен суретін сақтап алған. Жарайды бұл. Өзім бар. Әке. Прописка таптым. Бір тәте көмектесем деп уәде берді. Рахмет сізге, көке. Бәрі үшін. Thank you.
Найза Филмс. Неге Найза Филмс? Себебі Найзаның ұшымен өткір дүниелер жасайық деген мақсатта атаған болатынбыз. Найза Филмстің құрамы жас мамандармен толыққан. Біздің командадағы барлық мамандар өзімнің жолдастарым, достарым, әрқайсысы өз ісінің мамандары. Бұған дейін тұшымды, мағыналы, мәнді дүниелер жасап келеміз деп ойлаймын. Армысыздар, менің есімім Нұрсұлтан. Бұл кино жобада менің атқаратын қызметім бас суретші, яғни режиссер бекіткен орынды декорациямен, реквизиттермен әрлеу, атмосфера тудыру. Менен досы Найза Филмс компаниясына жұмыс істеп келатқаныма біраз болды. Осыға дейін қызықты да жақсы туындылар шығардық. Енді өзімнің тікелей атқаратын жұмысыма келсек, ол екінші режиссерлық, яғни түсірім алаңында тәртіпті орнату, актерлармен жұмыс істеу. Хабар арнасынан келіп жеткен ұсыныс мені қуантты. Яғни ұйымдастырушылардың Бақыт Келбаевтың шеберханасы тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай осындай бір керемет киноновелла жасап жатыр екен. Сол 50 серияның ішінен бұйырған бір сериясы, яғни Өмір мектеп, біздің түсірген туындымыз. Бұл туындыда мені несімен толқытты? Бас кейіпкердің басынан кешкен тағдыры, ол бас кейіпкердің қайсарлығы, өмірмен күресі, барша адамдарға бір керемет мотивация беретін секілді, бір керемет күш жігер, қайрат беретін секілді, бұнымен ештеңе тоқтаған жоқ деген сияқты керемет бір ой салатын тақырып болды. Сондықтан мен бірден қабыл алдым. Сонымен осындай бір керемет туынды шықты деп ойлаймын. Көрермен назарынан шығатын шығар деп ойлаймын. Алла қаласа. Барлық түсірілім тобына алғысым шексіз. Көп-көп рахмет. Нұрландар қашан келетін айтты ма? Балалар сағынып жүр. Маған жасыл түсті киім керек. Әлия, анау етігіңді реттеп, мұқият дайындап қой жерей ме? Дала балшық, аяқ киімі бүлініп болады. Шыршаға келетін бір жасыл мақта бар еді. Қайда қойғанымды? Көйлік маған ба? Бұл да сенің арақ шыршаң сияқты. Егер ағашқа уақытында су құймаса, қамқорлық жасамаса, онда не болады? Әже, мен немен көмектесейін?